Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде 19-ші аймақ хабары. Эфир тізгінінде Нұржан Қасаболатов. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев биылғы қыркүйектегі жолдауында атом электростанция құрылысы бойынша республикалық референдум өткізу күнін ағымдағы жылдың 6-шы қазанында деп жариялады. Тура 2 апта уақыт қалды. Жетісу өңірі бұл науқанға қаншалықты дайын? Осы және өзге сауалдарға жауап алмаққа студиямызға арнайы қонағымызды шақыртқан болатынбыз. Олай болса таныстырып өтейін. Жетісу облысының аумақтық сайлау комиссиясының мүшесі Самат Сұлтанбекұлы. Қош келдіңіз. Қош келдік. Сәлеметсіздер. Сондай-ақ, қымбатты көрермен, студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, эфиріңізге хабарласуларыңызға болады. Байланыс нөмеріміз 4017-57. Қала коды 872-82. Самат Бұрза, референдумға 2 апта қалды дедік. Дайындық жұмыстарын бастап та кеткен шығарсыздар. Нақты қандай жұмыстарды атқарып жатсыздар қазір? Сәлеметсіздер, қазір бізде Жетісу облысы бойынша барлығы 463 референдум учаскесі жұмыстарын бастады. Қазіргі уақытта толыққанды жұмыстарына кірісті референдум учаскелері. Оның ішінде 40 жабық учаскелер бар, сайлау учаскелері. Оның ішінде әскери бөлімшелер, шекара заставалары, денсаулық сақтау объектілері, қарттар үйі, жүнген уақытша ұстау изоляторлары. Жақсы, сайлаушыларды дауыс беру уақыты мен орны туралы хабардар ету жөнінде қажет шараларды атқарып жатсыздар ма? Әрине, әзіргі уақытта облыстық, аудандық, қалалық әкімшілік сайтында сайлау туралы несі хабарландыру берілді. Қай уақытта өтетін, қай жерде өтетін, шекаралары, сайлау комиссия мүшелері толыққанды сол жерде жарияланды. Әзірде алдағы уақытта шақыру билеттері таратылатын болады. Қай уақытта өтеді, қай жерде өтеді сайлаушылардың. Сол бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Енді сайлау учаскелері қандай мекемелерде болады бізде? Бағанағы жабықтан бөлек. Ол жерде белгіленген мекемелерде, мәдениет үйлерінде, мектептерде бекітілген орындарда өткізіледі. Енді бұл науқанға шалғайдағы елді мекендер қалай қатысады? Мектеп жоқ, мәдениет жоқ ауылдар бар ғой бізде. Бізде Жетісу облысы бойынша ондай шалғай аудандарда бір 2-3 аудандар бар, ауылдар. Ол жерде мәдениет үйі, жаңағы мектептер болмаған себептен ол жерде бізде жеке тұрғын үйде сайлау референдум учаскесі белгіленіп бекітілді. Сол жерде дауыс беруге болады. Енді бұл сайлау науқанына кімдер қатыса алады? Сайлау науқанына 18 жасқа толған Қазақстан Республикасының азаматы қатыса алады. Және де сотталмаған адамдар қатыса алады. Толыққанды, 18 жасқа кәмелетке жасқа. Кәмелетке жасқа толған Қазақстан Республикасының азаматы толықтай қатыса алады. Сіздерден мынандай мәлімет бар ма? Жалпы Жетісу облысында қанша сайлаушы бар? Бізде шамамен 443 мыңнан астам сайлаушылар бар. Олардың толыққанды тізімдері жасақталды қазір уақытта. Сайлау науқанына өзі дайындықтар жұмыстарын басталып кетті. Жақсы. Енді бұл науқанға онлайн қатысу мүмкіндігі бар ма? Онлайн қатысу мүмкіндігі жоқ. Өйткені әр сайлаушы сол уақытта сайлау күні өзі жеке барып, жеке төлқұжатымен барып, өзің дауысын бере алады. Онлайн қатысуға қарастырылмаған. Жақсы, енді мынаны айта кеткенше, жалпы бұл сайлау науқанына қанша комиссия облыста тағайындалды, және олар кімдер, комиссия мүшелері? Шамамен бізде қазір 3000-ға жуықтау, 2956 комиссия мүшелері бар. Олар саяси партиялардан, қоғамдық бірлестіктерден және де тағы басқа мекеме ұйымдарынан тағайындалды. Бұл жаңағы мәслихаттың ұсынуы бойынша осы азаматтар қоғамдық жұмыстарда қызмет атқарғаннан кейін осы кісілер тағайындалып, осы кісілер қазір уақытта қызмет атқаруда. Яғни бұл кісілерге бір қандай да бір арнайы талаптар болды ма? Осы сайлау комиссиясы мүшесі болу үшін мысалға бір емтихандар сияқты тапсыру міндеттері ма? Бұл кісілерге жоқ. Бұл жерде көрдіңіз ғой, әрбір қоғамдық бірлестіктерден және де саяси партиялардың ұсынуы бойынша мәслихаттың бекітілуімен бұл кісілер қызмет атқарады ары қарай. Сол мекемеде қызмет етуі мүмкін,
қоғамдық бірлестікте жұмыс жасау мүмкін. Сол себептен бұл кісілерді мәслихатқа ұсынып, мәслихат бекітіп, осы кісілер арқылы осы сайлау науқанды қызмет атқарады. Бұл кісілердің арасында ұстаздар да бар ма? Әрине, ұстаздар да бар бұл кісілердің арасында. Қоғамдық бірлестіктерден бар, партиялардан бар. Әрбір саладың өзі ұсынуы, мәслихаттың ұсынуы бойынша бекітілген комиссия мүшелер жұмыс жасайды. Осы комиссия мүшелеріне қандай да бір енді қызметтер үшін бір жалақы төлене ме бұл кісілерге? Жоқ. Белгіленген шамада жалақы төленеді. Істеген уақыттарына байланысты осы сайлау науқанында. Жақсы. Енді мына шетелден келген бақылаушылар бола ма бізде? Иә, аккредитациядан өткен шетелдік байқаушылар қатыса алады бұл сайлауға. Әзіргі уақытта бізде өзіміздің ішкі байқаушылар, бұл Жетісу облысы бойынша үш байқаушы бар. Азаматтық альянс бар, тәуелсіз бақылаушылар бар. Сонан Тамшы Бұлақ деген. Сонан республикалық деңгейде Дауыс деген қоғамдық бірлестіктен аккредитациядан өткен біздің өзіміздің Қазақстан территориясындағы байқаушылар. Шетелдік байқаушылар да келеді, аккредитациядан өткен жағдайда біздерге жібереді ол кісілерді. Енді бұл кісілер белгілі бір аймаққа ғана бара ма, жоқ өздері өз еркімен кез келген сайлау учаскелерін аралап бақылайтын бола ма? Бізде енді республикалық аккредитациядан өткен Дауыс бұл кез келген аймаққа барылады. Өзімізден Жетісу облысынан өткен үш қоғамдық бірлестік өзіміздің сайлау учаскесінде сайлау өтіп жатқан уақыттарда өздері барылады, қатыса алады. Жақсы. Енді бұл референдумның өзге сайлау науқанынан қандай айырмашылық бар бұда? Бұл жерде көрдіңіз ғой, президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың халықтың ойын білу үшін, халықпен санасу үшін осы атом электр станциясын салуға халыққа деген өздерінің несін беріп отыр, ерекшелігін, қандай жағдайда көзқарастарын қалай болатынын жағдайында беріп отыр. Ерекшелігі осында, бұл жерде халық сайлайды. Екі дауыспен. Жақсы. Енді мына дауыс беру тәртібін түсіндіре кетіңізші, көрермендерімізге де біраз ақпарат болсын. Дауыс беру бұл ертеңгі таңғы сағат 7-ден басталады. Әр азамат жеке өзінің төлқұжатымен барып, тек қана бір бюллетен алып, сол арқылы ғана дауыс бере алады. Басқа біреу арқылы дауыс бере алмайды. Егер де үй жағдайында ауырып жатқан кісі болатын болса, денсаулығына байланысты келе алмайтын болса, сол күні 6-сы күні сағат 12-ге дейін өтініш қалдырып кетеді сайлау учаскесіне. Сайлау учаскесінің екі мүшесі 12-ден кейін сол дауыс өтініш берген кісінің үйіне барып, дауысын ала алады. Яғни бұл мобильді топ ретінде жұмыс жасайтын болады, ол кезде. Иә, иә. Жақсы. Енді бір сұрақ. Тұрғылықты мекенжайы басқа жақта, өзі басқа жақта жүрген азаматтар болса, ол кісілер қатыса ала ма, қалай дауыс бере алады? Әрине, өйткені ол кісілер есептен шығару куәлігін алады. Есептен шығару куәлігі 5-ші қазан сағат 6-ға дейін беріледі. Сол есептен шығару куәлігімен, сол қай жерде мысалы тұрып жататын жағдай болатын болса, сол жерге есептен шығару куәлігімен өзінің жеке куәлігін апарып, сол жерден дауыс беруге болады. Ал мына есептен шығару куәлігін қайдан алады? Ол әр өзінің референдум учаскесінде бар, қазір уақытта беріліп қойған бізде. Сол жерге барады да алдын ала, егер де сіз Астанаға кететін болсаңыз, сол уақытта өзіңіздің осы жердегі учаскеңізді білесіз де, сол учаскеге барып өтініш жазасыз, есептен шығару куәлігін аласыз да, Астана қаласына іссапармен барған жағдайда сол жерге барып өзіңіздің дауысыңызды бере аласыз. Жақсы. Енді мына шетелде жүрген отандастарымыз да қатыса ала ма? Әрине, ол жерде белгіленген нелер бар шетелде, сол арқылы өзіміздің Қазақстанның азаматтары дауыс бере алады. Елшілікте, иә? Елшілікте жүрген, елшілік мекемесінде. Жақсы. Жалпы мына референдум сайлау кезінде бюллетендерде қанша не болады? Ол жерде иә, жоқ деген екі сұрақ қана болады ма? Екі ғана сұрақ қарастырылған бұл жерде, иә, жоқ деген ғана. Бұрынғыдай алдындағы сайлаудағыдай кандидаттар болмайды. Бұл жерде сіз атом электрасын салуға қарсысыз ба, или қарсы емессіз ба деген сияқты. Иә, жоқ деп қана екеуін ғана белгілейді. Таңғы сағат 7-де есік ашылады кешке. Сағат 8-де сайлау аяқталынады. Қалай сайлау аяқталып болғаннан кейін 12 сағаттан аспайтын уақытта сайлау санау дауысы басталады. Шамамен кеш сағат 8-ді есептейтін болсақ,
Келесі күні таңда сағат 8-ге дейін уже я санауы несе нәтиже шығарылады. Жақсы. Самат мырза, енді бізге берілген уақыт енді өз мәресіне жетіп қапты екен. Арнайы уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, біраз көрерменімізге бір қажетті ақпараттармен бөліскеніңізге алғысымызды айтамыз. Олай болса, қымбатты көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше, сау саламатта болыңыздар.